Міне, керегелердің қанаттарын барын орнап болдық. Енді есігін орнап жатырмыз. Өтір. Есік емес, сықырлауық дейді. Сықырлауық? Сықырлауық дейді. Неге? Қазақ үйдің. Қазақ үй дейді, қара үй дейді, қазақ үйдің есігін сықырлауық дейді. Білмеймін, енді бұрыннан солай атаған еді. Ана не жел тұрғанда бір өзінше бір дыбыс бере ма, сықырлап. Мүмкін содан шығар, әйтеуір сықырлауық дейді. Киіз үйдің есігін сықырлауық деп атайтынын алғаш рет естіп отырмын. Ол киіз үйдің ішіне қарай ашылады екен. Сықырлауық бірнеше бөліктен тұрады. Олар маңдайша, екі босаға, табалдырық пен екі жақтау екен. Күлән апам айтты ғой, біздің қазақ үйдің керегесі, босағасы аласа болады биіктігі. Бұл қазақ халқы ата-бабаларымыз киіз үйдің әр құрылысын, әр бөлшегін үлкен мағына беріп ойлап шығарған. Өйткені осы босағаның аласалығы киіз үйге келген қонақтың хан болсын, ол мейлі қарапайым адам болсын, басын иіп сәлем береді екен. Өйткені ол шаңырақтан, қазақтың қара шаңырағынан киіз үйден биік емес, үлкен емес деген мағынаны білдіреді.